қазақстан халқына қорына жиналған қаражат үй немесе көлік алуға несиені төлеу мен той томалақ шығынын өтеуге арналмаған қор өкілдері қазір ел тұрғындарынан осы тектес өтініштер көп түсіп жатқанын айтады бүгінде олардың саны он үш мыңнан асқан осы орайда ескерте кету керек қордың негізгі қызметі елде медициналық қызмет саласын арттыру сирек кездесетін ауруларды емдеу мен ерекше күтімдегі мүгедек балаларды асырап алған отбасыларға көмек көрсету дейді мамандар сондай бұл тізімге кәсіби міндетін орындау кезінде қаза тапқан құқық қорғау саласы қызметкерлерінің отбасына қолдау көрсету де кіреді қазір қорға түскен қаржы көлемі жүз он бес миллиард теңгеден асқан